Жауһар жырларын жазарда Марфу ақын қуатты қайдан алады деген сұраққа ол шабыттың қысты күні көбірек келетінін айтады. Алатаудың ақ теңгір шоқыларын қар басып, ал беткі қапталдары әппақ қарға орынып жатқанда бойымды шабыт болады. Терезеден Алатауға қарап, сұлуғына тамсанып отырғанда Алла Тағалам жүрегіме сұлу жырларды құяды дейді. Бүгінде 80-нің сеңгіріне шыққан ақынның шабыты әлі де сейілген емес. Жырақ-қоның өмірі том-том кітап жазуға тұрарлықтай. Марфу ақын, аяулы ана, ардақты әже, Әлия мен Жанбота есімді қыздары жоғарғы білім алған, білікті мамандар. Немерелері болса, ақынның поэзиясын терең түсініп, ұлттық болмысымызды бойына сіңіріп өскен жеткіншектер. Жанарымның сәл жасығаны болмаса, өлең жазудан, ән шығарудан жалыққан емеспін. Өлеңсіз өз өмірімді елестете алмаймын дейді ол. Олай болса, махаббат, сұлулық, мейірімділік тақырыбындағы Марфуға өлеңдерін оқудан жалықпай оқырманға ол. Ақынға арналған бейнероликтер циклін мына бір өлеңмен қорытындылауға рұқсат етіңіздер. Марфуға Айтқожина арнау. Өлеңнің өніп жатса тасқа гүлі, жұртына жетіп жатса асқақ үні, табаны алмай өтсе туған жерден адамның болар мекен басқа мұны. Бұл шақта шырықтыма шынықтымын, таңдардың тілеп келем тұнықтығын, келеді бір мұңымды бәріне айтқым шыңына Алатаудың шығып бүгін. Тілекке жетпеймін бе, жетемін бе, тағдырдың жүрген жоқпын жетегінде. Мекендеп Алатауды жүрген жай бар тусамда Тәңіртаудың етегінде. Келсемде бір ғасырдың жартысына, тағдырдың түсіп келем талқысына. Бөлініп жарылудан көз ашпаған қайтейін қазағымның халқы сірә. Көңілім жүрмесе де тасы берен, ойымды саған айтам ашық өрем. Туған ел өзіңе арнап өлең жазам, көз емес жүрегімнің.